Армысыздар эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда балалар ауласынан табылған 72 пышақ жұрттың үрейін ұшырды. Жергілікті полиция бөлімінің қызметкерлері жағдайды тексеруге кірісті. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Шет ауданына жұмыс сапары барысында Талда ауылы маңынан табылған ежелгі қорымдарды тамашалап қайтты. Мұнда қарағандылық археологтар қазба жұмыстарын жүргізуде. Айбын әскери патриоттық жиыны өз жеңімпаздарын анықтады. Қарағанды облысында осымен 4-ші мәрте өткен жас патриоттардың бас қосуы өз мәресіне жетті. Қарағандыда балалар ойын ауласынан табылған 72 пышақ жұрттың үрейін ұшырды. Жергілікті полиция бөлімінің қызметкерлері жағдайды тексеруге кірісті. Түсі мен өлшемдері бірде бұл пышақтарды қала тұрғыны жерге тығылған күйінде тапқан. Бірден полиция бөліміне хабарласқан әйел балалар ойын алаңында коммуналдық қызметкерлердің жұмыс істегенін көрген екен. Бірақ пышақтарды кім ұмытып кеткен ішкі істер департаментіндегілер де айта алмай отыр. Тек бұл оқиғаны қылмыстық іске жатпайтынын айтады. Әзірге интернет қолданушыларының шошытқан жағдай тексеріліп жатыр дейді. Аймағымызда қыстық мал азығын дайындау қарқынды жүріп жатыр. Бұл жөнінде облыстық ауыл шаруашылық басқармасының басшысы айтып берді. Дүйсенбілік аппарат жиынында осы және өзге де мәселелер көтерілді. Бұдан бөлек облыста бірқатар кадрлық өзгерістер орын алды. Облыстық әкімдіктегі кезекті аппарат жиыны кадрлық ауыс-түйістерді таныстырудан басталды. Білім беру басқармасының ақпараттық технологиялар бөлімінің бұрынғы басшысы Ришат Белгібаев ақпараттандыру мемлекеттік қызмет көрсету және архивтер басқармасын жетекшісі болып тағайындалды. Кадрлық өзгерістер ҚТЖ жүк тасымалдау компаниясында да орын алды. Атап айтқанда, қарағандылық филиал директоры болып Марат Ибраев бекітілді. Жаңа басшы қызметіне кірісе сала теміржол вокзалын қайта жаңарту жұмыстарымен айналысуды қолға алды. Бұдан кейін жиынға қатысушылар назар аударарлық бірқатар мәселелерді қарастырды. Маңызды сұрақтардың қатарында аймағымызда төрт түліктің қыстық азығын дайындау жұмысы. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Сағынжан Апақашев қолайсыз ауа райының кесірінен мал қорегін жинау жылдағы мерзімі кеш басталғандығын айтты. Сол себепті де бірқатар аудандарға бұл жұмысты жедел әрі қарқынды түрде жүргізу қажеттілігі туындап тұр. Қазіргі уақытта мал азығын дайындау жоспарға сай жүріп жатыр. Осы күнге 1 миллион 17 мың тонна шөп жиналды. Бұл жалпы жұмыс көлемінің 51% құрайды. Ақтоғай және Ұлытау аудандарында жұмыс көрсеткіші төмендеу. Және бұл аймақтарда жиналған шөп елді мекендерге уақытылы жеткізілмей жатыр. Сол себепті де жұмыс қарқынын арттыруды сұраймыз. Аймақ басшысы аталмыш жұмыстар бойынша облыстағы бірқатар аудандарда төмен көрсеткіштерді сынғалды. Аудандарлық келдім бір. Басқа аудандар туралы да ақпараттар алып отырмын. 40% міне. 41%. Енді бізге бір ай қалды ғой, енді шөп шабатын. Бір ай ғой? Бір ай қалды. Бір ай. Енді ол уақытта жинап үлгере ме соны қалған? Егер... Неге бір ауданда жоғары, бір ауданда төмен? Бүгінгі таңда облыстағы мал азығының жалпы қажеттілігі 2 миллион 125 мың тоннаны құрайды. Жұмыс жоспарына сәйкес бұл шараларда қыркүйек айының алғашқы аптасына дейін мәресіне жеткізу жоспарланып отыр. Алмас Мұсабеков, Жасын Мақұбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Шет ауданына жұмыс сапары барысында Талда ауылы маңынан табылған ежелгі қорымдарды тамашалап қайтты. Мұнда қарағандылық археологтар қазба жұмыстарын жүргізуде. Тарихшылар Тобылды қорымындағы жерлеу ескерткіштерін қола дәуіріндегі күйме арбамен жүру мәдениетін зерттеуде. 2014 жылы табылған қара жартас қорымын археологтар қола дәуірінің беғазы Дәндібай мәдениетіне жатқызады. Көне мазар пирамида іспеттес және қабырғасы сатылап көтеріледі. Шамамен осыдан 3,5 мың жыл бұрын пайда болған зират сол заманның ел билеушісіне тиесілі деген болжам бар. Бір ерекшелігі қорым тастан тұрғызылса да бұрыштары асқан шеберлікпен шығарылған. Өкініштісі тарихи орын тоналғандықтан оған қатысты қандай да бір деректер табылған жоқ. Оның орнына пирамиданың жанынан басқа да шағын қорымдар анықталған. Он здесь не один находится. Қара жартас қорымының маңынан сол дәуірге тиесілі басқа да зираттар табылды. Бірақ олардың көлемдері едәуір кіші. Ал бұл осы жердегі ең ірі құрылыс саналады. Әзірге бұл жерде кімнің жерленгенін анықтаған жоқпыз. Бас сүйектерін таптық. Соған сай ер адам деген болжам жасап отырмыз. Бүгінгі таңда органикалық заттардың үлгілерін алып Белфаст қаласындағы Корольдік университеттің зертханасына жібердік.
Ал быйыл карагандылык археологтор Тобылды корумындагы жерлеу эскерткичтерин кола дәуіріндегі күйме арбамен жүрүү мәдениетин зерттеуде. Жумыстар Караганды облысынын мәдениет мұрағаттар және құжаттама басқармасының тапсырысы бойынша жүргізілуде. Тобылды корумы Каражартас корумынан 4 шақырым қашықтықта орналасқан. Зерттеулер алдыңғы қатарлы ғылыми қызметкер Игорь Кукушкиннің жетекшілігімен Евгений Арсенов Бөкетов атындағы Караганды мемлекеттік университеті жанындағы Сарыарқа археологиялық институтының қызметкерлерімен атқарылып жатыр. Дело в том, что вот такие вот у нас встречаются, да, изредка, но встречаются. Здесь как бы побольше. Вот это вот, видать, группа такая жила. Еще тут ориентировка интересная, восточная, а часто бывает западная. Восточная тоже рядом. Археологтардың мәлімдеуінше жақын арада осыдан шамамен 4000 жыл бұрын қола дәуірі кезеңінде жерленген күйме арбамен жүретін жауынгердің қабірі ашылады. Облыстық тарихи-өлкетану мұражайының ақпаратына сай, Шет ауданындағы қабір ескерткіштерін зерттеу барысында ауыздық жүгенімен бірге көмілген жылқы, найза мен садақтың тастан және қоладан қашалған ұшы, алтын жалатқан салпыншақ пен көптеген керамикалық ыдыс аяқтардың қосарланып жерленгені анықталған. Алмас Мусабеков, Аман Кожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мене ертен біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Айбын әскери патриоттық жиыны өз жеңімпаздарын анықтады. Қарағанды облысында осымен 4-ші мәрте өткен жас патриоттардың бас қосуы өз мәресіне жетті. Жиынның жабылу салтанатында үздік командалар мен қатысушылар марапатталды. Бұл жиынға Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған 500-ден астам жас қатысты. Олардың барлығы әскери патриоттық клубтардың тәрбиеленушілері, сондай-ақ әскери және арнайы мектептердің кадеттері болып табылады. Жас сарбаздар бір апта бойы әскери қолданбалы спорт түрлері мен әскери далалық тактикалық ойындар бойынша сынға түсті. Сонымен қатар білімділер мен ізденімпаздардың ой-өрісін шыңдайтын интеллектуалды сайыстарда бақ сынасты. Әр қатысушы өзін жақсы жағынан көрсете білді. Бұл туралы облыс әкімі өз сөзінде айтып өтті. Бұл айбын сіздерге не берді? Біріншіден, әскери тәртіпті көрдіңіздер. Екіншіден, біздің қарулы күштің қару-жарағымен, қазіргі заманауи техникамен таныстыңыздар. Сонымен қатар жаңа достар таптыңыздар. Көп дәріс үйрендіңдер. Ең бастысы, қайсың, қай өңірден екендеріңе қарамай, барлығын бірге жұмылып, бірдей қимыл көрсетіп, өзара қалай бір-біріне көмек көрсету керек, соның барлығын осы жерде өздеріңіз сезіп білдіңіздер. Жиын барысында жастар әскери өмірге бейімделіп, бар білгендері мен дағдыларын ортаға салды. Сондай-ақ олар бәсекелестікке қабілеттерін сынап, жаңа достарға ие болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жастарды патриотизм рухында тәрбиелеудің бұл форматы өз нәтижесін беруде. Айта кету керек, бұл әскери патриоттық жиында тек ер азаматтар ғана емес, қыздар да жеңіске жету үшін бар күштерін салды. Заинтересованность не только у мальчиков, заинтересованность появилась и у девочек. Бүгінде әскери өмірге деген қызығушылық қыздарда да пайда болды. Оларда отанға қызмет еткісі келеді. Бұл қанымызда бар дүние. Біздің арғы ата-бабаларымызда рухты жауынгерлер болғаны бәрімізге мәлім. Айбынды өткізіп отырған 4 жылдың ішінде әскери оқу орындарға түскен қыздарымыз аз емес. Арнайы әскери мектеп-интернаттар арасында бірінші орынды Бауыржан Момышұлы атындағы Жас Ұлан республикалық мектебінің командасы алды. Ал әскери патриоттық клубтардың арасында Шығыс клубы үздік атанды. Сондай-ақ Қызылорда облысынан келген Бекзатхан Қалмырзаевқа айбыны асқақ жас сарбаз арнайы сыйлығы табыс етілді. Биылғы бас жүлде Павлодар қаласының Қайсар әскери патриоттық клубының еншісіне бұйырды. Республикалық әскери патриоттық жастар жиыны айбынға келіп отырып, біз үлкен керемет тәжірибе алдық деп есептеймін. Себебі мұнда келіп отырған әрбір жас сарбаз өзінің бойында керемет патриоттық сезімді оятты. Сонымен қатар баршамыз көптеген достар тауып, Қазақстан Республикасы бойынша енді өзара байланыста болатын болдық.
Командалық және жеке есептегі жеңімпаздарға арнайы куәліктер, алқа, кубокпен қатар естелік сыйлықтар табысталды. Олар өз жерлеріне жүлделерді ғана емес, сондай-ақ тиімді өткізген демалыстың жарқын естеліктерін де алып қайтқандары анық. Мөлдір Жақан, Аман Құжанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды. Қарағанды қаласының әкімі білім беру нысандарын аралап шықты. Бұл жөнде жұмыстары жүргізіліп жатқан мектептер мен балалар бақшалары. Мекемелерді қайта жаңартумен Қазстрой Групп ЛТД компаниясы айналысады. Дегенмен, мердігер алматылық фирманың істеген жұмысына техникалық бақылау мамандары тарапынан көп сын айтылуда. Жаз мезгілі құрылыс және жөндеу уақыттары екендігі бәрімізге мәлім. Білім беру мекемелерінде жөндеу жұмыстары басталғанына біраз уақыт болды. Бекітілген қысқа мерзімде барлығын үлгеру басты мақсат. 20 шілде күні қала басшысы алматылық құрылыс компаниясының қарамағындағы 8 мекемені аралап шықты. Ең алдымен Гауһар балабақшасы тексерістен өтті. Өткен жылы мұнда терезелер орнатылып, қанараған бөлмелері қалпына келтірілген болатын. Бұл өз кезегінде басқа топтарды ашуға мүмкіндік берді. Задача, которую поставил аким области. Облыс әкімі алдымызға қойған тапсырма бар. Яғни қысқа мерзімде барлық мектептер мен балабақшаларды жөндеу жұмыстарымен қамту керек. Қарағанды қаласында бұл мекемелердің саны ең көп болып табылады. Сондықтан біз кезең-кезеңімен жұмыс жасап жатырмыз. Бүгінде 25 мектепте жөндеу жұмыстарын атқарудамыз. Одан бөлек 31 мектептегі ағымдағы жөндеу бар. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Барлық нысандардың тең жартысы десе де болады. Еске сала кетейік, 12 шілдеде өткен Қарағанды қалалық мәслихатының отырысында мердігерге қарсы талап арыздар қарастырылған болатын. Атап айтқанда, жөндеу жұмыстарын атқарушылардың белгіленген мерзімдерді сақтамағаны жайлы сөз болды. Мердігер мекеменің өкілі Нұрдәулет Қаржау ескертулерді есепке алғандарын айтады. Бүгінде жұмысшылардың саны көбейген, жұмысқа бейжай қарағандары қызметінен босатылды. Мердігердің айтуынша, қазіргі объектілердің 80% шілде айының соңында пайдалануға беріледі, ал қалғаны 15 тамызға дейін тапсырылады. Мектептердің басшыларымен, технадзорлармен, сосын ГАРАНО-да бізде инженерлер бар. Біздің жұмысымызды қадағалайтын сапасына байланысты. Бүкіл мектептерден емес, 35-32 деген сияқты мектептерден бізде замечание болды алдым, качественностына байланысты. Олардың бәрін біз уақытылы устранить етіп, осы берілген сетевой графикқа сәйкес жұмыс жасап жатырмыз. Жөндеу жұмыстары сатылап жүргізілуде. Біріншіден шатыр, қасбет, жылу жүйесі қалпына келтірілуі қажет. Кейін ас үй мен жуын бөлмелері жөнделеді. Содан соң ғана көгалдандыру жұмыстары басталады. Сонымен қатар тексеріс барысында Нұрлан Әубәкіров нөмірі 88, 58, 27 және 57 орта мектептерінде, сонымен қатар Гауһар, Айсұлу балабақшаларында болды. Әзірге барлық жұмыстар 70-80% орындалды. Мөлдір Жақан, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шомылу маусымындағы ең негізгі мәселелердің бірі адамдардың суға қатысты қауіпсіздік ережелерін сақтамауы. Сондықтан көптеген адамдар жыл сайын қайғылы жағдайларға ұшырайды. Осыған байланысты өтінші жағдайлар департаментінің қызметкерлері Балқаш қаласында алдын алу шараларын жүргізді. Ол жерде мамандар балаларға қауіпсіздік шараларымен қатар алғашқы көмек туралы да түсіндірді. Да? Где у нас сердце? Вот с левой стороны, да. Сразу положили два пальца. Вот это и есть то место, куда нужно давить. Міне құтқару тобының қызметкері Бағдат Абжанова балаларға жасанды тыныс беру және жанама жүрек массажын қалай жасау керектігін түсіндіруде. Балқаш қаласындағы жас қанат лагерінің тәрбиеленушілеріне суға қатысты қауіпсіздік ережелерде толығымен түсіндірілді. Бұл жұмыстарды мамандар шомылу маусымындағы қайғылы жағдайлардың қатарын азайту мақсатында жүргізіп отыр. Атап өту керек, Қарағанды облысында шомылу маусымы басталғалы төтенше жағдайлар жиі орын алуда. Құтқару тобының қызметкерлерінің сөзінше суға кеткендердің басым бөлігі балалар екен. Міне бүгін біз жас қанат лагерінің тәрбиеленушілеріне түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Бұл жерде балаларға алғашқы көмек жайлы судағы қауіпсіздік туралы толығымен айтылды. Әрине бұл жұмыстардың барлығын шомылу маусымында қайғылы оқиғаларды болдырмау мақсатында жүргізіп отырмыз. Бұл іс-шара қауіпсіз жаз атты акция аясында ұйымдастырылды. Өскелең ұрпаққа судағы қауіпсіздік ережелерінен бөлек батып бара жатқан адамды көргенде не істеу керектігін тәжірибе түрінде көрсетілді. Сондай-ақ жағажайда демалып жатқан ересектер арасында да түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Себебі көбіне үлкендер балаларды қараусыз қалдыру салдарынан қайғылы оқиғаға ұшырайды. Суда байқап түскені керек, ережені сақтап. Бұл сақтамайды. Суға көп кетіп қалады.
сақ болсын дейм. Шомылу маусымындағы адам өлімін азайту осы мақсатта Балқаш көлінде алдын алу жұмыстар жүргізілді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерінің сөзінше Балқаш көлі халықтың ең көп шоғырланатын аймағы болған соң таңдалып алынған екен. Бұл жерде мамандар түсіндірме жұмыстармен қатар пайдалы кеңестер жазылған қағаздарда таратты. Бұл жұмыстарға құтқару тобынан бөлек полиция қызметкерлері және де білім бөлімінің мамандары жұмылдырылды. Іс-шара барысында біз барлық демалыс орындарын аралап тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Әсіресе шомылуға болмайтын қауіпті аймақтарды бақылаймыз. Бұл акция шомылу маусымында қайғылы оқиғалардың санын азайту мақсатында атқарылуда. Айта кету керек, жазатайым оқиғалардың көбісі шомылуға тыйым салынған жерлерде орын алады. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері барлық адамдарға қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауға, сондай-ақ демалыс кезінде өте абай болуға кеңес береді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбек, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Шахтер футбол клубы жаңа бапкер Николай Костовтың басшылығымен өткізген алғашқы кездесулерінде де жеңіске қол жеткізе алмады. Өткен сенбі күні ел біріншілік аясында қызылордалық Қайсарға қарсы кездесу өткізген жерлестеріміз ойынды тең есеппен аяқтады. Қарағандылық Шахтер Николай Костовтың басшылығымен алғашқы кездесулерін өткізді. Қызылордалық ұжыммен бақ сынасқан жерлестеріміз ойынды тең есеппен аяқтады. Айта кету керек, бұл ойынның бірінші бөлімінде қонақтар басымдылық танытты. Қатарынан екі гол соққан қызылордалық ұжым жерлестеріміздің мысын едәуір басты. Бірақ та ойынның екінші бөлімінде кеншілер ұжымы есепті теңестірді. Евгений Ткачук пен Марат Шахметов қарсылас команданың қақпашысын қатарынан екі рет қапы қалдырып, ойынды 2-2 есебімен аяқтады. Ойыннан кейінгі баспасөз отырысында Шахтер командасының жаңа бапкері Николай Костов бұл кездесу тартысты өткендігін тілге тие кетті. Сонымен қатар ол кеншілер ұжымы қойылған барлық талаптарды орындағанын да сөз етті. Әзірге кеншілер турнирлік кестеде қауіпті аймақтан аса алмай тұр. Алдағы ойындарда ұпай жинамаса жерлестеріміз Премьер Лига жарысынан шығып та қалуы әбде мүмкін. Арқа жігіттерінің келесі ойыны 29 шілдеде Павлодар қаласында өтеді. Бұл жолы жерлестеріміз Ертіс командасымен өзара ұпайға таласатын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.